Тәуелсіздік ең басты құндылығымыз. Тәуелсіздікке бейбіт түрде қол жеткізгеннен кейін ғана халқымыздың ынтымақ бірлігінің арқасында елімізді әлемнің өркениетті елдерінің қатарына қосалдық. 28 жыл ішінде тәуелсіз қазақ елін қалыптастырып, нарықтық қиын өткелдерден өтіп келеміз. Қазақстанды әлем дидарындағы ең мықты елдер танитындай, сыйлайтындай деңгейге жеткізген тұңғыш президентіміз, елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың көреген саясаткердің еңбегін әрқашанда зор мақтанышпен айтып өтеміз. Тәуелсіздік күні еліміздің барлық азаматтары үшін орны ерекше мереке. Себебі осынау қуанышқа толы жүрекжарды күнді ата-бабаларымыз ғасырлар бойы армандап күтумен болды. Желтоқсан көтерілісінің басталуын Мәскеудің республика халқымен санаспастан Колбинді Қазақстан Компартия орталық комитетінің бірінші хатшысы етіп тағайындауы түрткі болды. Орталықтың бұл шешіміне наразылық білдіріп, 1986 жылдың желтоқсаны күні алаңға қазақ жастары бейбіт шеруге шықты. Бұл болған оқиға жөнінде сол кездегі студент болған жастар келмеске келген қаһарлы күнді бір сәтке көз алдарынан өткізіп еске алады. Сонда алаң бізге Брежнев алаң өте жақын болатын, 500 метр болатын арасы. Сосын қыздар бәріміз сол жерде 30-40 қыздар жиналып алдық та дереу алаңға жүгіріп бардық. Алаңға барсақ 200-дей адамдар, студенттер жиналған, әсіресе ұл балдар бір-бірін иығына мінгесіп алып сонда айтқаны: Дінмұхаммед Ахметұлы Қонаев осы трибунаға шықсыншы, егер өз еркімен жұмыстан кеткен болса, соны бізге айтсыншы деді. Бірақ олай болған жоқ. Қоршалдық алан, осындай дөңгелекше. Біз ортада тұрмыз. Сонда жан жақтан ыдырату болды. Ең біріншіден оң жақта жолда ыдырату болды. Біз қолымызды прицеп сияқты бір-бірімізге ұстап алып, менің Қазақстанның әнін айтып кетпедік алаңнан. Жаман емес қазір тәуелсіздіктен кейін. Өзіміздің әнұранымыз бар, елтаңбамыз бар, ата заңымыз бар. Не ішем, не жеймін демейміз, барлығы бар. Қай оқу орнына оқимыз демейміз. Өзіміздің осы Кентау қаласында да жоғары оқу орындары бар. Алматы, бұрын Алматы деп кететіміз, қазір Шымкент қаласы, Түркістан қаласы, Кентау қаласында өте жоғары оқу орындар көп. Бұл қазір мына заманда білімдінің заманы, білектінің заманы емес, білімді болу керек адамға. Білім алу керек, беріп отқан тегін білімді алып, соны ары қарай біздің мынау тәуелсіздігімізді ары қарай торлету, ары қарай дамыту, ары қарай сақтау, мынау қазақ жерін сақтау. Бір мың тоғыз жүз тоқсан бірінші жылы 16 желтоқсан отанымызға бақ келіп қыдырдарды. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев Қазақстан Республикасы мемлекеттік тәуелсіздігі туралы Қазақстан Республикасы Конституциясы заңына қол қойды. Сөйтіп Евразия кеңістігінде Қазақстан Республикасының туы желбіреді. Содан бері еліміз әлем картасынан ойып тұрып орын алып, шекарамыз бекемделді. Жер көлемі бойынша 9-ші орынды иемденді. Одан бері де талай табыстарға қол жеткізіп келеміз. Соларға тоқталып өтсек, 1992 жылы 23 қаңтарда елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың атына Біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысының жеделхаты келіп түсті. Осы жылдың 4-ші маусымында қазақ елі өзінің мемлекеттік рәмізіне ие болды. 1993 жылы 15 қарашада еліміздің ұлттық валютасы теңге айналымға енді. 1995 жылы 30 тамызда бүкіл халықтық референдумда тәуелсіз Қазақстанның жаңа конституциясы ата заңымыз қабылданды. 1997 жылы елбасының ұзақ мерзімді 2030 стратегиялық даму бағдарламасы мен Қазақстан Республикасының тіл туралы заңы жарық көрді. 1997 жылы 10 желтоқсанда Қазақстан Республикасының астанасы Алматыдан Сарыарқаның төсі Ақмолаға ауыстырылды. 2010 жылы Қазақстан тамады елдерінің ішінде алғаш болып Европа қауіпсіздік ынтымақтастығына төрағалық етіп, ұйым тарихының 20 жылдығында алғаш рет Астанада саммит өткізді. 2011 жылы ел тәуелсіздігінің 20 жылындағы елеулі оқиғаның бірі қысқы Азия ойындары Алматы Астана қалаларында өтті. 2017 жылы әлемдегі ең жас астана атанған Астана қаласында Экспо 2017 халықаралық көрмесіне жоғары деңгейде өтті. 2018 жылдың 1 қаңтарынан бастап Қазақстан Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесіне төрағалық ете бастады. Осы жылы мемлекет басшысы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев Қазақстанның әкімшілік аумақтық құрылысының кейбір мәселелері туралы заңға қол қойды. Осылайша миллион тұрғыны бар Шымкент қаласы республикалық маңызы бар қалалардың санатына жатқызылып, оңтүстік Қазақстан облысының әкімшілік орталығы Шымкент қаласынан Түркістан қаласына көшірілді. Оңтүстік Қазақстан облысы Түркістан облысы деп қайта аталды. 2019 жылы 19 наурызда Қазақстанды 30 жылға жуық басқарған тұңғыш президент Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев өкілеттілігін тоқтатқандығы жөнінде жарлыққа қол қойды.
Осы жылдың 9 маусымда Қазақстан президентінің кезектен тыс сайлауы өтіп, нәтижесінде Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстаннан сайланған екінші президент болып танылды. Бұл өткен 28 жыл елес емес, халқымыз жүріп өткен жолдар мен биік асулар. Біз бағындырған үлкен белестер. Басында Қазақстан тәуелсіздігіне қорқынышпен қарағанмен, бүгінде бүкіл әлемді мойындатып, елу елдің қатарынан аса көрегенділікпен көріне білген елімізге қызыға да қызғана да, таңдана да тамсана да қарайтын халге жеткені жасырын емес. 1991 жылы еліміз егемендігін алып, кеудеміз қуанышқа толған сәтте бірер шаңыраққа сүйінші хабар жеткен болатын. Дәл осы күні өмір есігін ашып дүниеге келген сәбилер туралы үлкендер қос қуаныш келіп, қос бақыт орнады десті. Тәуелсіздікпен бірге дүниеге келген сол бүлдіршіндер еліміздің еңсесін тіктер азаматтарға айналды. Олардың қатарында жерлесіміз Ержан Мырзатай да бар. Тәуелсіздікпен түйедей құрдас Ержанның Кентау қалалық экономика және қаржы бөлімінің экономика және бюджетті жоспарлау секторының меңгерушісі болып қызмет атқарып келеді. Оның осы салада жүргеніне ұзақ бола қоймаған азат елдің тұңғыш ұланы өз мамандығын мақтан етеді. Сіз еліміздің құрдасы болу маған бұл үлкен ерекше мақтаныш. Осы 28 жылдың ішінде үлкен жетістіктер болып жатыр. 50 жылда ел жаңа дейді, 28 жылдың ішінде қаншама жетістіктер болды. Мемлекеттік қызмет секторында да бұл бізге ерекше көп байқалады. Осы 28 жылдың ішінде 2030-2050 стратегиялық бағдарламалар қабылданды. Осы биылғы жылы да үлкен жетістікке толы болды және де мемлекеттік қызмет секторы да жаңа жастармен, жаңа буындармен толығып, қатарымыз сапалы артып келеді. Біздің дамуына сіздерді де аянбай еңбек етуге шақырамын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Тәуелсіздік құрдасының ел экономикасын көтеріп, әрі қарай дамытуға жұмыс жасай беретіндігіне сенім мол. Мемлекет басшысы соңғы жылдар білім саласына көп көңіл бөліп, жастар мәселесіне баса назар аударды. 21-ші ғасыр білімділер ғасыры деп айдар тағуы да осы сөзіміздің бойтұмары. Бүгінгі жастарға қай жағынан алсақ та барлық жағдайлар қарастырылған. Өзі қалаған мамандықта тегін білім алу әр жастың абыройлы міндеті. Осы орайда кентаулық жастарда ел тәуелсіздігінің мәңгі болу жолында өз күш-жігерін салуда. Дербес мемлекетте өмір сүріп отырған ұрпақ шын мәнінде бақытты деп пайымдайды. Әрбір жас өз отанын жандай сүюі тиіс дейді олар. Аға әпкелеріміздің арқасында осындай бейбіт елге, бейбіт күнге, жарық күнге қолымызды жеткізіп отырмыз. Осындай дамыған, барлық техникасы жағынан дамыған колледжде мен қазір оқып жатырмын. Осының бәрі тәуелсіздігіміздің арқасы. Келе жатқан 16-шы желтоқсан тәуелсіздік мейрамы құтты болсын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Мерекеге үлес қосу әрбір азаматтың міндеті дейтін ел ағалары да тәуелсіздік туралы тебірене сөз қозғап, мерекемен құттықтап өтті. Тәуелсіздіктің арқасында біз даму процесімізге ерекше мән бердік. Экономикамыздың дамуына ерекше бағыт бердік. Осы бағыттардың арқасында Қазақстан бүгін дамып бүкіл дүниежүзіне танылып жатыр. Сондықтан біз тәуелсіздік үшін әрбір қазақ қуанады, әрбір қазақ соны сақтау үшін өз күш-жігерін, өз білімін бәрін түгел салатыны сөзсіз. Тәуелсіздік біз үшін беретіні өте мол, ол үшін біз әрдайым сол тәуелсіздіктің туын тік ұстауымыз керек. Сіз көретін қазақ елінің тәуелсіздік алған тәуелсіздік күні келе жатқанына бәріміз де қуаныштымыз. Мереке құтты болсын. Кентаулықтар үшін бұл мереке ерекше деп ойлаймын. Өйткені еркіндікпен қатар екінші рет Кентау қаласы түлеп өзінің бұрынғы жақсы қалпына келе жатыр. Елімізде әрқашанда тыныштық болсын. Ғалымдарымыз ойшыл, жастарымыз озат, аналарымыз мәртебелі. Еліміз тыныш, аспанымыз ашық болсын деп тілеймін. Қазақ халқының даңқын бүкіл әлем таныды. Ендігі жерде еркіндігімізді бағалай білуіміз керек. Ең іргелі әлемдегі дамыған озық елдердің қатарына қосылсын. Халқымыздың әл-ауқаты арта берсін, мерекелеріңіз құтты болсын. Осы жағдайға қазіргі жеткеніміз қаладағы кәсіпкерлердің үлкен үлесі бар деп ойлаймын. Себеп қазір қаламыздағы бұрынғы кіші кәсіпкерлер қазір үлкен мынау мемлекетаралық, халықаралық үлкен дәрежеге жетті. Сол себепті мына тәуелсіздік алғалы бері біздің кәсіпкерлердің осындай дәрежеге жеткені ол осы жаңағы тәуелсіздіктің еркіндіктің арқасы деп білемін.
Тәуелсіздік ең басты құндылығымыз, ол ең алдымен қазақ халқының бостандыққа ұмтылған асқақ армандары мен қайсар рухының жемісі. Сондықтан тәуелсіздік күші ең қадірлі күш. Әрбір жас осында елде өмір сүріп жатқан мақтаныш тұтуы тиіс. Еліміздің атын әлемге танытатын жастарымыз аман, ел тәуелсіздігінің тұғыры биік, халқымыздың еңсесі жоғары, егемендігіміз баянды болсын.